Депутаттық сауалым ішкі істер министрі Ержан Саденовке бағытталады. Енді мәжілістен бір ауданда болып жатқан жағдайды көтерейін деп отырмын. Көтермеске амал жоқ. Ауылдағы жұрт бізде осы азын-аулақ малдың арқасында күн көріп, жан бағып жүр. Бірақ елдегі бұқара бау-кеспе ұрылардан әбден зәрезап болған. Ақыры президенттен көмек сұрауға мәжбүр болған Шығыс Қазақстан облысы Қатон-Қарағай ауданы тұрғындарының әлеуметтік желіге шыққан видео үндеулерін көрген шығарсыздар. Маған да әріптесім Ұлықбек Тумашиновқа, партияға бірнеше адам хабарласты, міне арыздар алдымызда жатыр. Ішкі істер министрлігі мәлімдеме жасайтын шығар деп 5 күн күттік, алайда ешқандай реакция жоқ. Қатон-Қарағайға қарасты Шыңғыстайдың шырқын осы ұрылар бұзып бітірді. Алақандай ауыл халқына ұры-қарының қорлығы әбден өткен. Төзімдері таусылып, сенімдері сетінеген ел енді бар үміттерін ел басшылығын артып, яғни президенттен көмек сұрап отыр. Полиция дегеннен әбден күдір үзген. Осы күнге дейін қаншама мал қолды болып, ұрланса да полиция бірде-бір тышқағылақтың сайдан санын құмнан ізін таппаған. Бұл нені көрсетеді? Не іздеуге құлықсыз, немесе ұры мен полиция ауыз жаласып, ымыраласып, ынтымақта жұмыс істейді. Ақиқат осы, басқаша айту мүмкін емес. Әуре сарсаңға түскен халық аудандық, облыстық ішкі істер органдарының табалдырығын тоздырып, бастарын тауға да, тасқа да соғып әбден қажыған. Сонда да полицияға бәрібір жан ашымасының басы ауырмас. Мал ұрлығынан шырқы бұзылып, шадамдары таусылған жалғыз Шыңғыстай емес, бау-кеспелер Шыңғыстайға іргелес жатқан. Өрнек дейтін ауыл бар, Жаңа Үлгі, Аққайнар, Жамбыл, Еңбек секілді елді мекендерде де емін-еркін шайқап, жұрттың дымын қалдырмай, ерік жігерлерін әбден құм еткен. Ауылдан ауданға арыз арқалап баратын ағайын полициядан еш қайыр жоқ. Жоғалған малды ізін суытпай іздемейді деді малайды. Қайдалап айтам, ұры мен полиция бір сыбайлас па? Әйтпесе Құдай-ау, жыл 12 айда бір ауылдың ғана емес, бүтін бір ауданнан бір жоқ табылар еді ғой. Бізде мал ұрлығы бойынша заң қатаң. Қылмыстық кодекс бойынша бұл орташа ауыр қылмыс. Аса ірі мөлшерде жасалған мал ұрлағандар 7 жылдан 12 жылға дейін сотталады деп халықты сендіргіміз келеді. Тіпті мал ұрлық азайып келеді деп бізді де ішкі істер органдары сендіргілері келеді. Алайда іс жүзінде керісінше. Құрметті ішкі істер министрі және оның барлық жеке құрамы сіздердің назарларыңызға. Қазақ мал ашуы жан ашуы дейді. Жұрттың жан ашуын қоздырып, жарасына тұз себе бермеңіздер. Ашынған халық барымтаға қарымта қайтарамыз десе, оны мына біз түгілі сіз және сіз басқарып отырған министрліктің жеке құрамы тоқтата алмайтындарыңызды тағы да естеріңізге салғым келеді. Қайта жоғарыда аталған ауылдардың мәселесін жіті қадағалап, Шығыс Қазақстан облысы Қатон-Қарағай ауданында арнайы рейд жүргізіп, мал ұрлығының алдын алу және ұрыларды ұстау бойынша кешенді шараларды қолға алуларыңызды сұраймын. Құрметпен Аманат фракциясының мүшесі Мақсат Толықбай және Ұлықбек Тумашинов.